Ассалаумағалейкум, қазақ елі! Біз бүгін мына жақта кабель салып, соны телевизорға андай ше, кабель салғымыз келген тұғын. Соған енді мынау дрелімізді қоссақ, дреліміз істемей қалды. Сол дрельді мына жерде арада жалғанып тұрған тұғын. Сол жер бір тиіп, бір тимей қанды ішіп ішіп жіберді. Енді соны дрельді үйде мынандай дайын, бізде мына жақта дайын бар тұғын, ешқандай жалғанбаған, басқа алмаған. Осыны қазір мына дрельдікін, мына бұрынғысын алып тастап, соны жалғайтын боламыз. Міне, мына өзінікін, мына өзінікі. Мына арада бір жалғау, мына арада екі жалғау болды. Сосын мынаның түптерінің бәрі уже сына бастаған. Өзінікі мынау заводтан шыққан, әлі неше жыл болды қолданған дрельге бұл өкпе жоқ. Енді ауыстыратын боламыз. Қазір мына жақтың бәрін аламыз, мынаның бәрін, шуруптардың бәрін алып, ішін ашатын боламыз. Мына жақта, міне, ана алдық дрельді. Дрельдің іші осындай болады екен. Міне, қазір бізге енді ауыстыру үшін екі екеуін босатып аламыз да, мынаны алып тастаймыз. Содан кейін мына жақта өзі екеу ғана, қоңыр мен көк. Соны жалғанған жерін, мына жақта мынау көкті жанынан қоңырды алып, соның орнына мынау мына жақтан ашып дайындап қойдық, осыны жалғайтын боламыз. Қазір ары қарай жалғастырамыз. Біріншіні алып алайық. Міне, мына жаңа кабелімізді жалғап қойдық. Міне, екісін жалғап қойдық. Қазір енді жаймен ғана орнына қойып, ары қарай жабатын боламыз. Мына жақта, міне, жаңа кабелімізді жалғап қойдық. Міне, енді ары қарай қазір крышкасын жауып, тексеріп көретін боламыз. Міне, қазір біз мына тоққа ше, әлі шуруптарын жапқан жоқпыз, тоққа қосып қойдық. Міне, тоққа қосылып тұр. Міне, қазір, міне, міне, дауысын естіп тұрсаңыз, міне, қосылып тұр. Қазір енді полный жабатын боламыз. Осымен болды.